Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері кәсіби мерекеге орай марапатталды. Қазақстан Республикасы журналистер одағының облыстық филиалы тілшілер қауымын құттықтап, саланың дамуына үлес қосып жүрген бірқатар маманды атап өтті. Табанды еңбегімен елдің мұңына ортақтаса білген тілшілер қауымы қашанда жоғары құрметке лайық. Билік пен халық арасындағы алтын көпір иелеріне арналған іс-шараға журналистиканың телевизия және баспасөз саласында тыңбай еңбек етіп жүрген тілшілер қауымы жиналған. Оларды бұл кеште Қазақстан Республикасы журналистер одағының облыстық филиалы түрлі номинацияда марапаттады. Айталық, Қазақстанның құрметті журналисті төсбелгісі облыстық ардагерлер кеңесі баспасөз қызметінің жетекшісі Марат Ермұхановқа табысталды. Ол еңбек жолын осыдан 30 жыл бұрын Ақайың аудандық «Колос» газетінде бастаған. Әр жылдары облыстық республикалық редакцияларда қызмет атқарды. Әріптестеріне айтарым, көп-көп-нау бүгінгі мереке, кәсіптік мереке, журналистер күні құтты болсын. Журналист деген бүгінде өте жауапкершілік жүктейтін ауыр жұмыс. Сырт көзге қарағанда, бұл оңай сияқты сырт көзге қараған адамға. Бірақ тағы журналист болған адам өзінің жұмысына жауапкершілікпен қарау керек. Қателік жібермеу керек. КТК телеарнасы мен «Караван» газетінің меншікті тілшісі Инна Лопатка жыл журналист атанды. Ол өзінің өткір сюжеттерімен көрермен жүрегінен орын алды. В заброшенном ауле. Біздің облыстың картасынан әлдеқашан өшіп қалған ауылда екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне арналған ескерткіштерді тұрғындар өз қаражатына орнатты. Сонымен қатар өз батырлары Жібек батырдың құрметіне ескерткіш ашқан. Бұл адамдардың осындай игі істері мені бейжай қалдырмады. Шынымды айтсам, жаңалықтар бағдарламасынан күнде көп нәрсені көресіз. Бірақ осы кісілердің осындай батырларына деген сүйіспеншілігі менің жүрегімді тебірентті. Жыл серпіні номинациясы бойынша әріптесіміз арнамыздың редакторы Илья Кудряков марапатталды. МТРК каналының продюсері және Республикалық Время газетінің меншікті тілшісі Ульяна Ашимова алды. Үздік фотограф аталымына Солтүстік Қазақстан газетінің фотокорреспонденті Талғат Тәнібаев лайық деп танылды. Тағы да бірқатар әріптесіміз түрлі номинацияларда марапатталды. Үміткерлерді Қазақстан Республикасының журналистер одағы филиалының кеңес мүшелері анықтады. Қазақстан журналистер одағы облыстық филиалының құрамында журналистер кеңесі деген бар. Бұл кеңестің мақсаты жылына бірнеше рет жиналамыз. Журналистерге қандай марапат беру керек, ол марапатты кімдерге беру керек, сол мәселені шешеміз. Оның құрамында жаңағы елімізге танымал бұқаралық ақпарат құралдарының бас редакторлары, елімізге танымал журналистер бар. Бұның құрамында 10 шақты адам. Сол кісілер жаңағы ақылдасып, кімге қандай марапат беру, оның бәрі ол жерде жаңағы бір адамның айтуымен ғана шешілмейді. Ол жерде талқыланады, жыл бойы жасалған еңбектерін көрсетеді. Сосын дауысқа салу арқылы кімге қандай марапат берілетіні сол жерде шешіледі. Баспасөз және телевидение қызметкерлерінің еңбегінің, кәсіби шеберлігінің, азаматтық ұстанымының арқасында облыстық бұқаралық ақпарат құралдары халық үні болып, көптеген қоғамдық мәселелерге үн қосып, атсалысып келе жатқанын айта кеткеніміз жөн. Аяулым Жолмұқанова, Аделия Кушекова, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.